Жері шұрайлы Жетісу өңіріндегі Қапшағай қаласының жұртшылығы үшін ақтүйенің қарны жарылған күн. 22 жыл халықтың игілігіне қызмет еткен ескі мешіттің жанынан сәнді де салтанатты құлшылық үйі бой көтерді. Алла үйінің ашылу рәсіміне мемлекет және қоғам қайраткерлерімен бірге Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серікбай Қажы Ораздың атынан келген өкілдер қатысты. Салтанатты рәсім Алла Тағаланың қасиетті сөзі Құран кәрімді тілауат етумен басталды. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ جَهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ Пайғамбарымыз алейхиссалам мешіт салған адамды жәннәтпен сүйіншілеген. Алла тағала әрбіріміз мешіт салатын, Алланың үйін салатын, сондай Алланың сүйікті құлдарынан болды, Алла нәсіп етсін. Еліміздің бас мүфтиі Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы хазірет арнайы сәлемін жеткізіп, баршаларыңызға осы Алланы мешіт арқылы ынтымақта бірлікте болуымызды нәсіп етсін деп дұға тілек айтып жатыр. Ал осындай мешіттердің бой көтеруі Құдайға шүкір тәуелсіздігіміздің арқасы. Тәуелсіздігімізді Алла тағала мәңгі қылсын, мешіт салған барша азаматтарға Алла разы болсын. Бүгінгі таңда міне қалталы азамат қана емес, қайырымды иманды азаматтардың қолғабысының негізінде осы Алланың үйі бой көтеріп отыр, ынтымаққа шақырып отыр. Осындай азаматтардың туған жерге деген сүйіспеншілік, туған елге айналуы үшін осындай азаматтарымыз аман болсын. Осыған қаржылық көрсеткен азаматтың отбасына, отанына, осы ортаған баршаға Алла тағала денсаулық берсін. Рухани шараға таң сәрден жиналған жұрттың қарасы көп болды. Қапшағай қалалық орталық мешітінің ашылу рәсіміне арнайы шақырылған қонақтардың жүрек жарды лебізінен кейін салтанатты түрде құлшылық үйінің лентасы қиылды. Келген көпшілік жаңа мешіттің ұлттық нақыштағы әсем көрінісін тамашалады. Алла үйінде алғаш Құран оқылып, дұға жасалды. Азан шақырылып, жамағатпен парыз намаз оқылды. Алдында осы Қапшағайдағы мешіт көп болса бір 100 адамнан артық сыймайтын, және де мына жамағаттардың көбісі қысты күндері қатты қиналып далада намаз оқуға мәжбүр болатын. Бірақ тәубе міне Алланың үлкен жәрдемімен, қалауымен, және де мына демеуші жасаған жігіттердің еңбегімен алхамдулиллах міне мешітіміз бүгін есігін айқара ашты, және де осы Алла үйінде 700 адам еркін 5 уақыт намазда, жұма намазда құлшылықтарын жасай алады. Құрылысы 2006 жылы басталып, Қапшағай қаласы әкімдігі мен қайырымды жандардың жәрдемімен аяқталған Алла үйі заманауи талаптарға сай бой көтерді. Сыйымдылығы 700 адам. Екінші қабатында 100 адамға арналған әйелдер залы бар. Онымен қоса мешіт ауласына ай сайын тұрмыстық жағдайы төмен мұқтаж жандарды азық-түлікпен және киім-кешекпен қамтамасыз ететін дүкен өз жұмысын бастады. Көптен күткен күн келіп жетті, 12 жылдай болды осындай бір мешіт орнаса, бір мешіт салса деп Алла дұғамызды қабыл етті деп ойлаймын. Иншалла осындай мешіт салатқан азаматтар осы елімізде, жерімізде көбейе берсін. Осы бүгінгі салынып жатқан мешітті тәуелсіздіктің тірегі болады деп айтсақ артық болмайтын шығар, біріншіден. Екіншіден енді сонау 90 жылдан бастап ең бірінші осы Алматы облысына салынған кішкене мешіт, сол мешітте болдық, жамағат сыймады, бірақ осы үлкен мешіт салуға ниет қылдық, көп достық, сол 90 жылдың басынан не бүгінге дейін Алла тағала бүгін нәсіп болып отыр. Адам асыққанмен Алла тағала асықпайды, сондықтан бірақ та біз жаңағыдай өзіміздің дұғамыздан айырылған жоқпыз. Қуаныштымыз осындай, жауылым ана мешітке сыймайды, далада оқитын қазір мына мешіт ашылғаннан кейін бұл жерде 700-ден артық адам сияды екен. Соның өзі сыймай қалды, осы мешітке сыймай жатыр далаға. Мешіт кеңейген сайын жамағат та көбейіп жатыр, иншалла шүкір дейміз оған. Қапшағайлықтардың қуанышына ортақтасып келген көпшілік мешіт ұжымы тарапынан жайылған ақ дастарханнан дәм татты. Мұнаралары алыстан асқақтап, күмбезі күнмен шағылысқан жаңа мешіттің көркемдігі көз арбайды. Халықтың игілігі үшін салынған Алла үйі рухани азық пен сусындатар Кәусар бұлақ секілді ізгілік пен бірліктің орталығы болады деген үміттеміз. Қуаныш Сейтханов, Дидар Елеу, Асыларына.